Эфирде республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Күн яхшы болсын, бәлі юлдаслар. Заман сөйле 12 сәт 10 дақиқа. Басылайымыз «Бізім юртта» деп аталған радио беруімізді. Ноғай районының басшысы Энвер Керейтовтың өз ісінің бардыруына бір кесек заман болды. Сол болжалдың ішінде ол көп мәселелердің шешу жолдарының үстінде кәршекті. Басшының тапшыруымен районның орталығында Еркен шаһарда спорт комплексінің құрылуы өр барады. Басқа ауылдарда үйкен тұрғындар да көңілінде қуантпай болмайды. Бүгінгі күнде Ноғай районының әлі қалай үлгін екен. Қайда арт қалырсыз сұраулар көтеріледі екен. Бізге сөйле толы хабар береді Ноғай районының басшысы Энвер Керейтов. Бір ел ярым артта мені ғылавамыз Рашид Баризович Темрезов Ноғай районға басшы етіп салды. Яйт, мұнда келіп менде представит етті Энвер Рамазанович Керейтов депутатлар қолын көтеріп айтқаши бұйт исполнять обязанностьді. Сонда сессия болды, жидық неттік 15 депутатта мен үшін салайды. Қолларын көтерді. Қолларын көтеріп, мен со заманнан өтілерждені лава Ногайского районына болдым. Ел ярымның ішінде біз көп құлықлар еттік. Саула яқтанда, қарадық, қарасақта, неден де бұ направление сельского хозяйства, бүгінгі күнде құлықларда бегару барады, бұ направление отдела культуры, о отделу культуры біз көп костюмерді тіктік, и қосылған бізде ансамбльде қосылған, ерлайтандарда қосылған. Айтағым, сынада барамыз. Ставропольский крайға шығамыз, Астраханский облысқа, Сочиге де барып бірінші орын алып келдік. Міне яңалардың біздің икон ансамбль насыптеп Геленджикке барып біздің балалар бірінші орын алып келдіңдер. Салай заттары барады, өзіңізде көресіз. Йолларды тетеміз, каждый ауылда қолымыздан кейінші руководство республики ес береді. Саламыз, садиклерден саламыз, школларды ремонт етеміз, садиклерді ремонт етеміз, площадкалар саламыз, икон физкультурно-оздоровительный комплекс саламыз, поселок Еркен шаһарда, районат центрде. Бүгінгі күнде районда адамдардың да көңілін көтермеге салыстамыз. Немен концерттер етеміз, Бағатарительный концерт етеміз. Ашылды, бейіл Еркен Юрт ауылында дом культурды салы ремонт етіп, яңғы креслар алып, ішінде ару ремонт етіп, онда да көп концерттер бердік, спектакльлерді береміз. Адемдер салай ауылына адемдер жиылып, отырма орында болмайды. 300-ден көп адем келеді. Концерттерді қарамаға, спектакльлерді қарамаға, салызатты қарама келеділер. Сөйтіп, Еркен халқы ауылында. Еркен халқы ауылында былтыр аштық клубты. Онда да бір әлемет еткенек. Ашқан күн саулай адамдар жиып индийский кинода көрістік. Соны көрсеткен заманда бізде бір абайымыз бар. Мен біліп сау яшауын билет сататын еді. Онда шақырып сыйлап, онда да сауға бердік. Афишаларда яздық, адамдар күлейтін еді. Вход рубль детям 60 копейкді бұрынғыда. Адамдар бек сүйініп келділер, орысар айтқандай полный аншлаг еді. Бүгінгі күнде балаларға бау саламыз икон халқы ауылында. Республикамыз иконы оны контрольда сылап тұрады. Бауды тоқтамыздар 200 балаға. Сол бауда болып самый соңғы технологиямын. Анда болып өзінің спорт залы болып, өзінің зал болып, спектакльдеріне балалар самаға ерлайтан, икон-икон площадкалар ойлақтыста балалар ойнамаға, городоклар. Бүгінгі күнде құры үшін құлықларға ған. Онда ал
бұйырса, декабрьде уже сдавать етілік. Құрмаға қатлейсі ашы. Ашы. Пасыла деркен шахарда, онда да икон балаларға физкультурно-азазитен комплекс салынады. Он ішінде гимнастика олақ, легкая атлетика, тяжелая атлетика, футбол, тойняқлар, волейбол, баскетбол, гандбол. И көп-көп спортпан зымбарлар онда барып қаршегейк. Онда да суға түспеді, душевойларда олақ, последний технологии. Онда республикан башшысы яңлардан келіп қарапта кетті. Онда қайтып стойка баратан, графиклерін әрді. Айсайын Рашид Баризовичке докладывать етеміз. Саулай стройкаларды райондағы айда біргере кіріп, саулай затты айтаман. Қайтып баратан, қайдейін екендіп, бек тешкеріп, қарап нетеді. Әнті ару затлар бек көветіледі. Озған емада районымызда икон субботник еттік. Икон субботник. Саулай яшаусылы, яшайтанлар шықты, қажды қаралдыдан. Әлбетті, бәрісі шыққан жоқ, еріншеклер шыққан жоқ. Біз қарасаңыз да, еріншеклердің қарғыласын алды, салы бөрян басқан. Біз өзімізде барып тазаларымыз, енді сөйе қарақ, бек ернетан болса, көншілерді шықты, өзірінді көнлерінің қасындан тазаладылар. Салы школларда шығып, садиктерде шығып тазаладылар. Сахарный завод, предпринимательлер, машинер берген еді, спецтехника. Бір 200 тонна боқылық шығардық районнан деп. Ару арады, сөйлі амброзиямен күресеміз. Яна яман болып шығатан көбөлемлермен ана. Неңгі күнде де министр сельского хозяйства келіп кетті. Саулай орқа басланған, айланып шықтық, тоқтамысты айландық, неге бардық, әділ халыққа бардық, қардашылар қарап шықтық, қардашыларды бізде икон фермер бар, сон бидайын арқасын. Фермер бар енді Байрамуков деп, әлік онда айланып шықтық, балшыларға да қарап шықтық, қайтып бал не. Эт-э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 т-
официальный сайт Нагайского района, ақытын салы затты да районда оғаттан салып барамыз. Алдымызда бейл салып басаған объектлерді қолланмаға уже бермей керек елдің соңында. И физкультурно-оздоровительный комплекс, многофункциональная площадка открытого типа ураган идет сюда салынады. Вот онда почти боса етіп тұлғандар несін құры искусственный покрыть етпе керек. Ақтын. Біз иконы сетеміз оларға. Бізде бар химада біргері врашлар айланып шығады. Онадан соң оқитан яслар, қызлар барып ярдам етеділер. Қызлар үйдің үшін қарайдылар, яссар сияқты қаралды да тазалайдылар. Есбек береміз. И главалар сельских поселений кіріп тұрадылар. Салы жатты біледілер. Мен де онарыма кіретамын, кірсем, онарқай сүйінеділер. Бүгінгі күнде бізде, сіз айтқандай, аз болып қалдым. Яңғылардан Николаева деп басқа дүнияға кетті, ару құртқайды. Бүгінгі күнде Тоқтамыста Екадем Кумықшпан Карасов. Неде Оралінде жоқ, Шаважауында бізде бар Желябиева деп, онада кіре тұрамыз біз. О, қабыл еткен жоқ. Еркен шақарда бүгінгі күнде екі еркек қан. Онарға да барамыз, кіреміз. Біреуі қызымен тұрады, біреуі племянникімен тұрады. Онарға ес беріп тұрамыз, барып қараймыз, сауғалар етеміз. 9 май күн шақырдық. Бізде районный центрде үйкен неттік митинг. Осына кетіп сыйладық. Ас, су, қарап, сауғаларда бердік. Главамыз республиканың үйкені ару сауғалар беріп, ақшада берді, сауғаларда берді. И үйлерін ремонт етпеді, бек ярамасты. Ярамасты бек. Онсыз да болмайды. Етеміз республикадан да бек қарайдылар онарға да ярдамасарлар. Сау болсын. Бүгінгі күнде біз көреміз ясауға алдыңындай бек тыңлағысы келмейді. Ар атада анада өзінің балаларына игілік сақланады.
И мен айланамын, көрілмен бүгінгі күнде Ясеуға тілгай тарады атасына анасына. Вот, сон үшін мен атасына анасына, аталарына анаға айтым келеді, мен Ясеуға айтым келеді. Біраз сабыр болыңыз, атаңыз, анаңыз, тыңлаңыз. Білмей керек, атаманана өзінің балаларына сағыны ек. Біраз қараңыз, сон деп, газгеде бассаңыз ойланыңыз, сізді үйді атаңыз, анаңыз сақлайды, балаларыңыз сақлайды. Бізде көп күшті саламыз, біздің өзіміз, өзіміздің районный полициямен қарайдылар, нетеділер, ограничение скорости де саламыз, искусственные препятствия де саламыз, қолымыздан кенді етеміз. Сыр сүйрі тыңлаңыз Қайып Назар Матразовтың «Ана» деп аталған ятлауын. Ана. Үйкен үйде ана қалған яп ялғыз, дүниясы қараңыман қымталған, кеті барған баласына термілеп, тас қорадан ол қарайды майданға. Озған сүйтіп, неше кеше ұйқысыз, көз алдына еніп яқын суреті, таңда басын яне иіп қартана, аманласар елға салып әулетін. Шуақлы күн тысқа шығар бірерді, гүл шешеке яйнап тұрса азбарды, күлп-күлп етер қартанадың күрегі, әулетінің сесі туып ауада. Кезінгенде еремік пен сырласып, яс япырақ сепар ана маңлайын, қараш қайты бүгінлерде бой тартқан, кетеекті ұлы еккен аққайын. Ұзақ күннен атқарады қарт ана, ұлым келер деп инанып ел қарап, келін болар деп балаған қызларда, балаларды барадылар адымлап.
Ел біледі ұлын қайтып күтуін, термілгеннен тұртықланған нұр беті, бірден біреу кіріп келсе азбарға, келді күткен деп қуанар әулетім. Қайғырамын мен де ана қайғырса, әр күн оға салам беріп қайтамын, көрген сайын мұңлы юзін анадың, мен қауаға нәлет болсын айтамын. Бәлі ұлыслар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.